Алайзи негізгі орта мектебі 9 сынып оқушысы Мегзам Нұржан. Мағжан Жұмабаев, мен жастарға сенемін. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты. Мен жастарға сенемін. Көздерінде от ойнар, сөздерінде жалын бар, жаннан қымбат олар қар. Мен жастарға сенемін. Жас қырандар балапан, жайнап өскен ұмтылған, көздегені көк аспан. Мен жастарға сенемін. Жұмсақ мінез жібектер, сүттей таза жүректер, қасиетті түлектер. Мен жастарға сенемін. Тау суындай гүрілдер, айбынды алаш илімдер, алтын арқа жерімдер. Мен жастарға сенемін. Қажу бар ма тұлпарға, талу бар ма сұңқарға, иман күшті оларда. Мен жастарға сенемін. Алаш айбынды ұраны, қасиетті құраны, алаштың олар құрбаны. Мен жастарға сенемін. Мен сенемін жастарға, алаш атын аспанға шығарар олар бір таңда. Мен жастарға сенемін.